Мұқағали Мақатаев. Үзіліпті сол өмір, үзіліпті сол өмір. Жо-жоқ, өлген жоқ, бірақ тегерлік пен еркіндіктің өлеңін айтар болдық бұрынғыдан қаттырақ. Тек оны ешкім шақырмайды дауыстап, Алматыда көре алмайды ақылын. Бірте бірте құлақтардан алыстап бара жатыр аты оның. Бұдан өзге тіршілігі сол күйі, әйнек салған рамада бейнесі. Оған арнап ас береді енді үйі, жумайды бірақ ешкім оның жейдесін. Соғыс бітті, біткенде ме бар айып? Соғыс, соғыс ұмыттырмас ол атын. От өшкен соң осылайша қарайып, орны қалар болатын. Ұмытар ем соғыс атын. Ел оны бес құрлыққа таратыпты бес бөліп, және соғысты ұмыттырмай келеді әкелер жайлы естелік.